Хусейнова дом идет. Анда, раньше юлбар иде. Вот отсюда начинается поле, дальше уже на машине не проедешь. Бу жерлер Оксубай районының Корасу ауылы территориясы сонала. Элекзиратқа мне шушы юл оша машинада барып жеті болған. Бұйыл Хәлюзгәрі Вячеслав Ихтонов сөзлеріне қорағанда зират қыр ортасында қолған. Бу Оксубай районы Корасу ауылы зираты. Йозын оның әйлене тересіне күнбоғыш бұтыртқанлар. Көргенігі ше қазір береге өтер үшін біргіне юлда йоқ. Кішілер мне шушы күнбоғышларыны ира-ира шоқырымнан ортық ораны жея өтерге мәжбүрлер. Элегірек мұнда машина біленде өтіп бұлайды дилер. Зиратқа елте тұрған тоғын бір юл бар ол ферма оша ұзатик. Бұйыл жейін оның еңіна электрон күтуші системысы қойғанлар. Хұжалықның ұшы жинглейген әжірлі холық сұқмақсыз қолған. Раньше оттуда мы с дедушкой, когда на кладбище ехали, была дорога у нас, где ферма, приезжали отсюда и заезжали к воротам. Сейчас, получается, отсюда нет доступа, потому что там стоят электрошокеры. Ол биттен ашар битінді, олардың бит, анда балалары бар, анықлары бар, барсы да котялар, зияретке баралар. Здесь родители, жена у меня. Көз алдыңызға кетерегіз, ол зиратта менің әті, яғни қатыным жерленген, мен анда нешік барырға тиеш. Бұл халдің себептерін ашықлар үшін біз Оксубай районы хакимиетіне мұражағат еттік. Біздің енді ұлы ауылының ұлы поселенісі мәрхүм болды. Яңа ұлы поселенісі сайлап қойдық. Ол қырыл жолларын білмейше, енді яңа инвестор келіп, кладбище тұрында сөз, зират тұрында сөз болмаған. Кірген енді сельхозработниклар бес шешкендер жол қалдырмайша. Міне атына мүмкінлік бізге енді обращение болды. Біз қазір енді инвестордан сұраштық, олар оны жиыштырып алалар. Халық мұражағатынан соң зират юл үстіндегі күн бағышына жиып алалар, һәм юл ашыла. Мұражағаттан соң юл салынды. Мына инвестордан біз сұрап алдық техника, трактор, МТЗ, 82-де погрузник білен, бульдозер білен. И шул мұражағаттан соң біз юл салдық. Клавишіге қазір барға бола, сұқмақ бар. Жолыны временка жасадылар. Вот шуның біле рәхмет. Қорасу халқын зират бойынша тағын бір мәселе бұршы 8 ел әлік өзара салым ақшасына зиратның құймасын алыштырған болғаннар тек үліш шегіне. Бұйы білен яңартырға ақша жетмеген. Бізге район хакимиетінде вәғді әйтулерінше бұл үшіне тәмамларға жиналар. 14-ші елді алар үшіне бақшылаған болғаннар. 12 мүн жарым жиғаннар қалыптаған. Шыңға тағын 50 мүн дәулет берген. 62 мүн жарымға алар материал алғаннар да, бұла пәселені 200-інің рабочей білен жарты зиратның ғабырын алыштырғаннар яңаға. Әйінді бұл аларанның ұлышыны бітірге жиналар. Бұл үліна буквально ішкенілікден де заседание болды. Яңа ғылапа селіне көйдік. Шында селештік. Шул қалған нені бұл үшілі бітірге дек. Зират тересінде санитар зоны болырға тиеш. Қырға күнбағыш шешкенде нормативларыны өтегенлер ме? Басу зиратқа ортық яқын түгіл ме? Әлігі сұрауларына Роспотребнадзор идарасы вәкілдеріне бердік. Российских кладбищ расстояние для ауыл зиратларының санитар сақлау зонасы 50 метрні тәшкіл етен. Шуша арада тұрақ йұртлар да, білім беру, сәлеметтік сақлау ұйышмалары да, спорт құрылмалары да, башқа объектлар да болырға тиеш түгіл. Әлігі 50 метрлық зонаны кеметіп бола, тек мұның үшін сақлана тұрған мейдан үшін яңа проект жасалырға тиеш. Район хакимиетінде әйтулерінше барлық мәселелеріні ортаға салып сөйлесіп, ауыл халқын бұршыған сұрауларын хәл ете алғандар. Демек, келесі жылғы язғы қыр ісшілері кішілер фикрін һәм Роспотребнадзор талаптарын есте тұтып башқарылашақ. Оксубай районынан Интеляк Саинова, Данил Филатов, Вадим Ларионов, Яңа ғасыр каналы.